Құрметті көрермендер, құрметті тыңдармандар, біздің арнамызға қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге белгілі жоғары санат дәрігері, академик, профессор, құрмет орденінің иегері, шипалы емдеу орталығының бас дәрігері, қазақ емшілігі көптомдығының авторы Қайрат Айдарханұлының қазақ емшілігі атты кітабынан қазақ емшілігі рецептерін ұсынамыз. 55-ші бөлім. Ит жүзім. Ит жүзім асқабақ тұқымдасына жататын көп жылдық шөптесін өсімдіктердің туысы. Медицинасында несеп жүргізетін, қақырық түсіретін, ауруды бәсеңдететін және қан тоқтататын дәрі ретінде пайдаланылады. Тұқымында эфир майы 1,5–2,1% болғандықтан сабын қайнатуға қолданылады. Сондай-ақ гүлінен аралар бал жинайды. Ит жүзімнің басты ем болатын аурулары мен қолданылуы: бүйректің жедел қабынуына, қуық қабынуға, қуық асты безі қабынуына жаңа жиналған ит жүзімнен 50 грамм, тікенді 3 қат гүлінен 10 грамм, қызылмиядан 12 грамм суға қайнатып ішеді, немесе жаңа ит жүзім 15 грамм, жаңа аскөктен 15 грамм, шинжаң ағаш шырмауығы 6 грамм суға қайнатып ішеді. Кеңірдекшелердің созылмалы қабынуына, тұмаудың қызуына, тамақ жұтқыншағы ісіп ауырғанда жаңа жиналған ит жүзімнен 100 граммды суға қайнатып ішеді. Дизентерияға жаңа жиналған ит жүзімнен 100 грамм, ақ қанттан 50 грамм суға қайнатып ішеді. Сыздауық, шиқан шыққанда, жығылып жарақаттанғанда жаңа жиналған ит жүзімнен 100 граммды суға қайнатып ішеді. Сонымен бірге ит жүзімнен лайықты мөлшерде алып жаншып, бал қосып ауырған жерге жағады. Қызыл өңе шырағына, асқазан рагына ит жүзімнен 100 грамм немесе кептірілген ит жүзім шөбінен 50 граммды суға қайнатып ішуді сынақ қылса болады. Кеңірдекшелердің созылмалы қабынуына ит жүзімнің жемісінен 250 грамм, 500 грамм ақ араққа 20–30 күн шылап, бұқтырып қойған соң күніне 3 рет, бір жолда бір қасықтан арағын ішеді. Қолдану мөлшері 10–15 грамм, көп мөлшерде қолданғанда 50–75 грамм. Егер осы видеомыз ұнаған болса, арнамызға тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаңыз.